Оттың пайда болуы. Адам ата жерге түскеннен кейін қатты тоңады, қарны ашады. Я ұлық Алла, жерде қалай өмір сүремін, өзің жәрдем ет деп жылайды. Алланың әмірімен Жебірейіл адамға қалай тіршілік етуді үйретеді. Адам періштеге түнде жаурайтынын айтып мұңаяды. Жебірейіл тозақтан оттың ұшқынын әкеліп адамға береді. Бірақ ұшқын оның қолында тұрмай ыршып дарияға түседі. Жебірейіл қайтадан әкеледі. Бұл жолы да от қолда тұрмайды. Періште 6 рет от жеткізеді, бірақ бәрі суға кетеді. Жебірейіл 7-ші мәрте әкелгенде от: «Әй адам, мен сенің қолыңда тұрмаймын, теріңді күйдіріп аламын. Пайғамбардың қолын күйдірсем, Құдай алдында ұятты боламын» дейді. Сол кезде Жебірейіл отты тасқа жасырады. Тасты тасқа үйкесе от шығатыны содан екен. Адам отқа жылынып, ет пісіріп жеп, оның игілігін көреді.